Сау саламатсыздар ма, қымбаттыларым? Бүгін қасиетті жұма, жұма қабыл болсын. Енді таңғы сиясы кеппеген өлеңімді оқып кетейін. Бейбіт ел боп әрқашан, жұма күні халқыма амандық мен тіледім. Әр қашанда асқақтар саулықты мен тіледім. Әсем әуен әндетіп, күлімде деп тіледім. Береке, бақыт, байлығың мол болсын деп тіледім. Бейбіт ел боп әрқашан бола бер деп тіледім. Қыздарымыз бұрымды, ұлдарымыз ұлықты болсын деп тіледім. Қайғы қыстау кезеңдер болмасын деп тіледім. Табиғи мына апаттар болмасын деп тіледім. Ақ жаулық киіп әр ана, ел жұртқа аман тілегің, қол жайып бір Алладан, ағарып атқан әр таңда сұраса деп тіледім. Сабыр салып халқыма, ашық аспан мамыражай, шуақ шашқан күндердің бола берсін деп тіледім. Жұма қабыл болсын. Әр отбасына береке, бірлік, ынтымақ, тату-таттылық, сүйіспеншілік, махаббат, түсіністік болса екен деп тіледім. Сау саламатта болыңыздар. Өмірлеріңіз ғажап, күндеріңіз әдемі, өмірлеріңіз сұлу болсын.